Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Бүгін кеншілер Астанасында 5 институционалдық реформаны іске асыру бойынша ақпараттық насихат жұмыстарына арналған дөңгелек үстел өтті. Жауапты тұлғалар бас қосқан жиында еліміздің мәдениет және спорт вице-министрі Ахмедияров ғалым арнайы қатысты. Санитарлық тазалықты сақтамағандарға Қазыбек би аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы қатаң ескерту жасады. Прежде чем открыть объект, вам необходимо обратиться к нам, получить разрешительный документ. Затем только вам разрешается работать. Вы не думаете, что сейчас нет плановых проверок. Қазақстандықтарды алда экономикалық дағдарыс күтіп тұр. Отандастарымыз түрлі шығындарды қысқартып, қолда барын үнемдеуге көшкен абзал. Ұлт жоспары бұл 5 институционалды реформаны жүзеге асырудың 100 қадамы, яғни Қазақстанның әлемдегі аса дамыған 30 елдің қатарына қосылып жөндегі стратегиялық мақсатына қол жеткізуіне мүмкіндік береді. Ал мәңгілік ел ұлттық идеясы тәуелсіздіктің барлық жетістіктерінің сабақтастығы мен қазақстандықтардың болашаққа ұмтылысын бекітетін тұғырнама қызметін атқармақ. Бүгін кеншілер Астанасында 5 институционалдық реформаны іске асыру бойынша ақпараттық насихат жұмыстарына арналған дөңгелек үстел өтті. Жауапты тұлғалар бас қосқан жиынға еліміздің мәдениет және спорт вице-министрі Ахмедияров ғалым арнайы қатысты. Қарағанды қаласында ұлт жоспарының ақпараттық түсіндірме жұмыстары белсенді түрде атқарылуда. Бүгінгі күнге дейін халықпен 8 кездесу өткізілген. Бастамашыл топ өз жұмысын тек қала көлемінде ғана емес, аудандар мен ауылдарда да жүргізуде. Насихат жұмыстарын жұртшылық арасында кеңінен жүргізуге республикалық ақпарат топ өкілдері де атсалысуда. Олардың құрамында мәдениет және спорт, білім және ғылым, сонымен қатар денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері де кіреді. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қазіргі таңда 100 қадам ұлт жоспарын бекітті. Бүкіл мемлекетімізге соған байланысты өте нақты жұмыстар атқарылып жатыр. Негізі осы 5 институционалдық жоспардың ішінде, реформаның ішінде, сол ішінде біздің кейбір нелеріміз, пункттарымыз, қадамдарымыз бар. Ұлт жоспары 100 нақты қадам қоғам өмірінің шешуші салаларын жаңғыртуға бағытталған. Қазіргі таңда нақты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар үш деңгейді қамтып отыр. Біріншісі республикалық, екіншісі облыстық және үшіншісі аймақтық. Айта кету керек, ұлт жоспары бұл таза зияткерлік бағдарлама. Ол мемлекеттің азаматтық сектор мен ғылыми сараптамалық қоғамдастықтың сындарлы өзара іс-қимылы мен ынтымақтастығын қажет етеді. 100 нақты қадам бұл жаһандық және ішкі сын-қатерлерге жауап және сонымен бір мезгілде жаңа тарихи жағдайларда ұлттың дамыған мемлекеттердің 30-дығына кіруі жөніндегі жоспары. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда электр энергия саласында да мәселе жетерлік. Қалалық мәслихат депутаттары жұмыс сапарымен Қарағанды жарық мекемесіне арнайы барды. Халық қалаулылары мекеменің қытымыр қысқа дайындығын бақылап, жазда атқарылатын жұмыстармен танысты. Қараған жарық мемлекеттің салған инвестициясымен жұмыс істеп жатқан өңіріміздегі антимонополиялық компания. Бүгінде бағдарлама бойынша техникалық құралдар, электр желілері ауыстырылып, қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Халық қалаулылары Михайловкадағы заманауи трансформатордан тұрғын үйлерге қалай тоқ берілетінін қадағалады. Бұл жерде тоқ жүйесін үнемдеу үшін жаңа электр бағандары орнатылуда. Ал депутаттардың айтуынша, бағандар ретсіз жиі орнатылған. Совмещается. Да, меньше опор будет, сразу. Да, в 3-4 таки меньше опор. Нет, можно, конечно, на 1-2 ступить и ниже. Коммуналдық қызмет өкілдерінің барлығы жиналғандықтан мәселелер тура тұрған орында шешілуде. Халық қалаулылары айналма жолда трансформатор орнатылып, тоқ қуатының күшейгенін атап өтті. Сонымен қатар энергияны қашықтықтан есептеу де енгізілуде. Барлық орнатылған станциялардың сапасы жоғары, қуаты бұрынғыға қарағанда күшті, ұзақ мерзімге шыдайды. Қатты жел соқса да ешқандай кедергілер болмайды. Жарықтың келесі электр станциясы Үштөбе кентінің жанындағы трассаның бойында орналасқан. Инвестициялық бағдарлама аясында салынып жатқан нысанға 4 жыл болған. Енді міне қазан айында қолданысқа берілмек. Но разводящие не разводятся. Разводящие почему нет? Раньше уже готовы. Вот линия захожет. Хотя тут получается вот опоры на юго-восток должны запитываться. Три поставки юго-восток, степная едина. А здесь идет на центр и на Новый год прямая линия. То есть здесь не самые крайние, они будут обходить, они будут запитаны частично вот той существующей линии.
жылу мен энергетикалық жүйе бір-бірімен тығыз байланысты, бір-бірінсіз тұрғындарға қызмет те жасай алмайды. Депутаттар мекеме басшыларымен бірге Қараған жарық станцияларының құрылыс жобасымен танысып, және энергиямен қамтамасыз ету барысын анықтады. Әрине жұмыс жүріп жатыр. Дегенмен бізде бірнеше ескертулер жасадық. Бұл кешенді құрылыс аяқталғанда өте үлкен электр қуаты қаламызға тарайды деп ойлаймын. Халық қалаулылары оңтүстік шығыс ықшамаудандағы энергетиктердің қызметі жедел жүріп жатқанына ризалықтарын білдірді. Ықшамаудан Қарағанды қаласының бас жоспарына сай орталығына айналатындықтан келешекте жарықтың электр станциясы орнатылып, энергетиктер де сонда көшірілмек. Жабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жазғы уақытта дұрыс тамақтанбаудың түрлі инфекциялық аурулар туындауда. Жаз айында Қазбекпе ауданында 3 адам инфекция жұқтырса, қаламызда сальмонеллез ауруы 42% құраған. Тұтынушылар құқығын қорғау қызметкерлері тиісті ережелерді сақтамаған кәсіпкерлерге ескерту жасады. Прежде чем открыть объект, вам необходимо обратиться к нам, получить разрешительный документ. Затем только вам разрешается работа. Вы не думаете, что сейчас нету плановых проверок. Сараптама барысында анықталғандай, кәсіпкерлер дәмханаларда гигиеналық қағидаларды орындамаған, мерзімі өткен тағамдар сатылған, кейбіреуінің санитарлық құжаттары толық емес, тиісті дәрежеде тағам сақтау тәртібі, даярлау технологиясы және ыдыстардың тазалығы барлығы да ескерілмеген. Ал асхана қызметкерлері болса, санитарлық ережелерді білмейді. Қажетті міндеттерді орындамаған кәсіпкерлерге қатаң ескерту жасалды. Базар көмілерге, базарды қазайындары бізге условияларды жақсылап, водопроводларды түсіріп берді, канализация бар, бардық санитариялы нәрселерді жақсылап бізге істеп берді. Халыққа шу тамақларды жақсылап беріп, тазалайды жақсы қылып, біз күнделік продуктаны шу сертификатымен тексеріп алып, соны пісіріп береміз. Аурудың алдын алу үшін көкөніс, жеміс, жидектерді тек жуылған соң жеу қажет. Сондай ақ мерзімі өткен тағамды, бүлінген азық-түлікті пайдалануға болмайды. Тез бұзылатын тамақтар тоңазытқышта белгілі уақытқа дейін сақталу керек. Бүгінде облыстық дәрежеде инфекциялық аурудың алдын алуға байланысты айлық акция ұйымдастырылды. Шара аясында барлық бөлімшелер көпшілікті ақпараттандыру, кәсіпкерлерге қажетті міндеттерді түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Мамандармен арнайы кеңестер өткізіледі. Ай сайын талдау өткіземіз, осы талдаудың несінде көбінесе арбуздан уланулар, көбінесе жерден сатылған көрінген, анықталмаған жерден сатып алынған, дұрыс тамақтанбаған, дұрыс сақталмаған, көбінесе үй жағдайында тағамдар дұрыс сақталмайды. Көбінесе қолдан алған тағамдар осы жазғы кезінде, жазғы күз айларында нағыз сүт өнімдерде осы қоздырғыштардың көбеюі байқалады. Жетішек жұқпасы жаз күндері шыбын-шіркей арқылы да тарайды. Осындай себептерден 42 айында да қажетті шаралар жалғасатын болады. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қазақстандықтарды алда экономикалық дағдарыс күтіп тұр. Отандастарымызға түрлі шығындарды қысқартып, қолда барын үнемдеуге көшкен абзал. Өңірде қалыптасқан геосаяси күрделі экономикалық жағдайлар осыған итермелейді. Дәл осындай мәлімдемені экономика саласының маманы атақты блогер Денис Кривошев жасады. Өз пікірін ол елбасының жақында айтқан үнемшілдік экономикасына көшу туралы тапсырмасына сүйене отырып айтты. Денис Кривошевтің айтуы бойынша ең бірінші кезекте дағдарыс азаматтардың жалақылары жағынан қалталарын қағатын болады. Ал көрші Ресей елінің бағамы құлдыраған рублі онсыз да қиын жағдайды тұсауламақ. Бизнес өкілдері бірінші кезекте жалақыларды төмендетеді. Себебі рубль мен теңге арасындағы айырмашылықты төлейтін өтемақы деген түсінік жоқ. Алайда коммуналдық төлемдер мен басқа да шығындарды жалақының бір шетінен ұстамақ. Яғни менің ойымша жалақы 40%-ға дейін қысқаруы мүмкін. Ресей рублінің құлдырауы ел экономикасына да кері әсерін тигізбей қоймайды. Құнсызданған рубльдің әсерінен көптеген қаржы сыртқа кетіп жатыр. Экономикалық шолушылардың айтуынша, соңғы уақытта Қазақстаннан 20 миллиард долларға жуық қаржы сыртқа кеткен. Бұл қаражатты қазақстандықтар автокөлікке және басқа да тұтыну тауарлары үшін жұмсаған. Осының нәтижесінде салық 3 миллиард теңгеге жуық ақша жоғалтқан. Это сократить траты.
Шығындарды азайту керек. Егер де сіз үй шығындарын азайтатын болсаңыз, онда экономикаға да шығын әкелесіз. Сондықтан өзіңіздің қажет емес деп тапқан шығындарыңызды ғана шектеуіңіз қажет. Ал дағдарыс кезеңінің қаншалыққа созылатынын ешкім де дөп басып айта алмайды. Елбасының мемлекеттік қаражатты үнемдеуге шақырғаны барлығымызға мәлім. Себебі дағдарыстан тұралап қалмай аман есен шығудың бір жолы ысырапшылдыққа жол бермеу. Мемлекет басшысының барлық шығындық баптар бойынша қатаң үнемдеуге шақыруы ел болашағының ойлағандығы. Ал әлемдік нарықтың шатқаяқтауынан шығудың алғашқы жолы дағдарыстан сабақ алып, қаржыны үнемдеу болып отыр. Меруерт Палкиева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер қаласының үйлері тұрғындар үшін қауіпті болып бара жатыр. Мыңға тарта тұрғын үй кешені арнайы жөндеуді қажет етеді. Олардың 700-інде коммуналдық пәтер иелерін басқармасы жоқ. Бұл апатты жағдайлардың жиі орын алуына әкеп соқтыратын факторлардың туындайтыны ақиқат. Қарағанды қалалық әкімшілігінің тұрғын үй инспекциясының бас маманы Жандос Мәжітовтің айтуы бойынша, қазір қаламызда іргетасы 30-шы жылдары қаланған үйлерде тұрғындар әлі күнге дейін тұрып жатыр. Олардың басым көпшілігі Октябрь ауданы мен Сұрыптау елді мекенінде орналасқан. Бұл аталмыш аудандағы үйлер толықтай жөндеуді қажет етеді. Тіпті кейбір тұтас аудандарда ешбір басқару формасы жоқ үйлер де бар. Демек, қандай да бір жағдайлар орын алған кезде оған тұрғындардың өздері жауап беретін болады. Жөндеу керек. Үйлердің болмауы үшін біздің тараптан басқаруды қалыптастыру ұсынады. Оны жағы кез келген басқа басқару объектісіне кіруге болады, немесе өздері тұрғындар өздері келісіп үйді басқаруды қолға алуы керек. Қаламыздағы Луговой көшесінің атауы өзгеруі мүмкін. Жарияланған мораторияға қарамай-ақ жеңістің 70 жылдығына орай қала көшелеріне Ұлы Отан соғысы батырларының есімдері берілетін болады. Премьер-министр орынбасары Бердібек Сапарбаев 2-ші дүниежүзілік соғыстың батырлары мен жоғарғы дәрежелі орден медальдармен марапатталған ардагерлерге көше атаулары кедергісіз берілу қажет екендігін атап өткен болатын. Осы орайда Достық үйінде қалалық әкімшілік пен мәслихат депутаттарының қатысуымен қоғамдық тыңдау ұйымдастырылмақ. Онда Луговой көшесі Сабыр Рахымовтың Шапағат тұрғын үй кешеніндегі 137-ші орам Бауыржан Момышұлының атына ауыстыру ұсынысы көтерілетін болады. Тамыздың 18-і өтетін қоғамдық тыңдауда тіркелу сағат 15-те басталмақ. Облысымыздың боксшылары үлкен додаға қызу дайындық үстінде. Жақында республикалық деңгейде өткізілетін Кубок Федерациясына жаттығуларын олар Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында өткізіп жатыр. Аталмыш жарыста жақсы дайындық көрсетіп, жүлдегер атануға талпынып жүрген боксшылардың бірі Мақсат Жексенбі, Жамбыл облысының тумасы. 12 жасында бокс үйірмесіне барып, содан бері былғары қолғаптан қол үзбей келеді. Үздіксіз жаттығулардың арқасында ол биылда біршама жетістіктерге жетті. Мақсат Венгрияда өткен турнирдің жеңімпазы атанса, Таиландтағы Король Кубогы халықаралық жарыстан 3-ші орынды иеленді. 2020-ші олимпиадаға енді қатысуым мақсатым қазіргі. Қатысып, енді жай ғана қатысып қоя салмау, конечно. Енді 64 салмақ дәрежесінде өзім 64 салмақ дәрежесінде қатысам. 64 салмақ дәрежесінде бір жүлдегерлер қатарына енсем деген мақсатпен қатысып отырмын. Бұл турнирдің боксшылар үшін берер тәжірибесі мол дейді жаттықтырушылар. Турнирге қатысушылардың жас мөлшері әртүрлі. Ең жасы 18-де болса, ең үлкені 30 жаста. Жарыста облысымыздан барлығы 20 боксшы додаға түспек. Шілде айында боксшылар Қарқаралы ауданында арнайы жаттығуларын өткізіп келген көрінеді. Сайдың тасына еріктелген былғары қолғап иелеріне жаттықтырушылар да өз кеңестерін айтып тілектерін білдірді. Шәкірттеріме айтар тілегім, алаңға еш саспастан шықса деймін. Әр жарыс біз үшін мереке. Дода болған соң барлық күш жігерді салу керек. Өзін өзі жақсы деңгейде ұстап, техникалық машықтарды көрсете білсе, үлкен жетістіктерге жетеді. Біз осы қасиеттерді сіңдіре білуге барлық күш жігерімізді салып жатырмыз. Алматы облысында өткізілетін додаға алаң қожайындарымен қатар Қостанай, Павлодар және біздің жерлестер қатыспақ ниетте. Жарыс 20-сы мен 23-ші тамыз аралығында Талдықорған қаласында өтеді. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық мүмкіндігі шектеулі жандар Лос-Анджелестен жеңіспен оралды. Мұхит асқан жерлестеріміз спорттық гимнастика бойынша 2 алтын, 5 күміс, 3 қоланы қанжығаларына байлады. Бүгін жеңімпаздарды арқа жұртшылығы үлкен қуанышпен қарсы алды. Алда Қазақстан! Алда Қазақстан! Алда Қазақстан! Алда Қазақстан! Вокзал алаңында жеңімпаздарды тосып алуға келген жұртта есеп болмады. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бүкіл әлемдік жазғы арнайы олимпиада ойындарына біздің қаламыздан 4 спортшы қатысты. 15 спорт түрінен сайысқа түскендердің арасында Вячеслав та бар. Ол 6 снарядты гимнастика түрінен өнер көрсеткен. Үлкен деңгейлі жарысқа тұңғыш рет шықса да, бір алтын, екі күмісті олжалаған бозбаланың қуанышы ерекше.
Қиындық әрине болды, бірақ та бізде өзімізге деген сенімділік басым болды. Сондықтан біз жеңіске жеттік. Бір жарым жыл бойы жүргізілген дайындық нәтижесі біз күткеннен де асып түсті, дейді жаттықтырушы Галина Степанкова. Спортшылар мінген ұшақ Лос-Анджелеске дейін 20 сағат ұшқан. Алайда сапар барысындағы бір тәулік уақыт балаларға ешқандай да кері әсерін тигізбепті. Олардың бойында жеңіске деген сенім мол болды, дейді жаттықтырушы. Урожайное выступление. Биылғы жылы өте үлкен жеңістерге қол жеткіздік. Балалардың барлығы да жақсы өнер көрсетті. Барлығы да сондай қуанышты. Әлем өкілдері қатысқан додада 160 елден келген 7000 қатысушының ішінде еліміздің жас атлетшілері 56 медальді жеңіп алды. Алға қойған меже 15 алтын, 15 күміс, 15 қола болса, гимнастар бұл көрсеткішті артығымен орындады. Бұл өте үлкен жетістік, дейді жаттықтырушылар. Алда арнайы қысқы олимпиада ойындары күтіп тұр. Ол 2017 жылы Австрияның Шладминг қаласында өтетін болады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспанов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.